Қызылорда облысындағы Қазалы ауданының жұртшылығы төрт түліктің төресі түйе ұстап табысын молайтқан Есет Серімбетовтің шаруашылығын жақсы таниды. Өйткені мұнда оның бал татыған қымызы мен шұбатына сұраныс күшті. Ағарғанның дәмін татқандардың айтары тек алғыс. Ал бұл небәрі 19 жасынан мал соңына түскен жігіттің ұзақ жылдар бойғы еңбегінің жемісі. Төрт түліктің төресі ойсыл қара, ерекше күтімін айрықша бапты қажет етпейді, шөлге төзімді жануар. Түйе шаруашылығымен алдымен Есеттің әкесі айналысты, онан кейін ата кәсіп балаға ауысты. Осы еңбектің арқасында осында бая 79 жылдан бері осыменен қазір 34 жыл болды, осымен айналысып жатқанымызға. Сосын қапталда жабы жылқысы бар қазақтың кәдімгі. Осы еңбегіміздің жемісін осы кездері көріп отырмыз. Ал Ұмытты апай үлкен шаңырақтың босағасын аттап, осы әулетке келін болып түскелі түйе сауат. Содан бері қанша жыл өтсе де берекелі тірліктен айнымаған келіншек шелегі аққа толса қуанып, ерекше ынтамен іске кіріседі. Біз жастау кезімізде 50-45 теге шейін саудық. Ол 3 сағатта сауып боламыз өтейін. Енді 45 теге сауып боламын дегенше, екінші сауының уақыты келеді. Ана басынан бастап қайтадан екінші сауын тауып кете береміз. Отбасылық кәсіп осылайша ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келеді. Сәйкесінше жылдан жылға мал бас артуда. Өнімге де сұраныс жоғары. Серімбетовтер отбасы аудан орталығына үлкен сауда орталығын ашты. Шұбат пен қымызды жұртшылық күн сайын осы жерден талас алады. Халықтың ағарғанға деген көзқарасы жақсы, әсіресе жастар жағы өте көп ішеді. Түскі кезде әбетке келіп, әбеттеніп осырадан ішіп, бәрі ырза болып кетеді. 100 литрден келіп тұрады. Жақсы сұраныстар көп. Той томалаққа әсіресе бір күн, екі күн бұрын заявка беріп кетеді. Бал татыған қымыз бен шұбаттың дәмі тілі үйрет. Ауыз тигендер алғыс айтып кетіп жатыр. Есет Серімбет болса, маңдай термен еткен еңбегінің жемісін көріп марқаяды. Балаларына да үнемі еңбек, еңбек, тек қана еңбектің түбі береке екендігін айтып отырады. Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қызылорда.